Жемқорлықпен күрес қоғам парызы. Сондықтан да облыстық төтенше жағдайлар департаменті осы індетпен жұмыла күресуде нақты жоспар құрып, шаралар легін бекіткен. Жобаның бірінші тармағы бойынша біз қаржы қарастырып қойдық. Өрт қауіпсіздігін бақылау мақсатында біз видео түсіру қондырғысын алудамыз. Ол біздің қызметкерлердің жұмысымен халыққа қандай көмек, түсіндіру жұмыстары жүргізіліп жатқанын түсіреді. Материалдың барлығы департамент қорында сақталады. Алдағы уақытта осы нысандарға қатысты дау-дамай туып жатса, біз осы видеоларды көрсететін боламыз. Жиында талқыға түскен тағы бір мәселе арнайы интернаттардағы балалардың жағдайы. Бүгінде облыс бойынша 20-дан астам интернат жұмыс істейді. Оларда қандай жағдай қарастырылған? Балалардың бос уақыты тиімді ұйымдастырыла ма? Жиынға қатысқан облыстық білім басқармасының өкілі тиісті сауалдарға жауап бере алмады. Сол себепті облыстық партия төрағасының атқарушы хатшысы Айна Ермекқызы алдағы уақытта сол интернаттарда аралап көзімен көруге мүдделі екенін жеткізді. Менің білуімше, сіздер былтыр және осы жылға 200 интернаттың жөндеуіне техникалық базасын нығайтуға қаржы қарастырдыңыздар ғой. Сол нысандарды мысалға ала отырып көрсету керек еді. Ең дұрысы біз қолайлы уақыт тауып, сол интернаттарға өзіміз барып, көзімізбен көрген дұрыс деп ойлаймын. Сонымен қатар жиынға Ақкөл, Бурабай аудандарындағы оқу ошақтары онлайн қосылды. Техникалық база мен балаларға қарастырылған мүмкіндіктер туралы мағлұмат берді. Жиын соңында осында интернаттар мен ондағы балаларға партия тарапынан үнемі қолдау танытатынын жеткізді. Абзал Азаматұлы, Медет Қайыркенов, Алмас Садуақасов, Көкше ақпараты.